Астана процессы жабық есік жағдайында өтіп жатыр. Сириядағы дағдарысты талқылауға барлық тарап қатысуда. Астанадағы басқосу қандай нәтиже берет сарапшылардың пікірі қандай? Салмақты сауалдың жауабын осы ортадан бізбен тікелей қосылымға шыққан әртесім Асқарбек Қазанғаптан сұразақ. Асқарбек, сөз кезек өзіңізде. Рахмет, Жамбыл, Астана процессіне жеті тараптың өкілі қатысып жатыр, төрт көзделерді түгел. Жалпы үкіметпен пікірлері үндеспейтін оппозиция өкілдері де осында. Сарапшылар жалпы мұндай тараптардың бір сөйлде бас қосуын өзі бітімгершілікке бастар қадам деген бағаларын береді. Бірақ бүгінгі келіссіз келіссөзден қандай нәтиже күтеміз? Ол туралы халықаралық қатынастар жөніндегі сарапшы Әлкей Марлығына сұрап көрсек. Рахмет үлкен. Бүгінгі Астанадағы кездесу бірінші кезекте халықаралық қауіпсіздік конфигурациясына қауіп төндіріп отырған Сирия мәселесінің ішіндегі элиталар арасындағы қарама-қайшылықты шешуге арналып отыр. Өзің жақсы білесіз, ақпан айының 8-ші жұлдызында Женева қаласында Сирияға арналған үлкен дәрежедегі кездесу орын алады. Оның алдында мемлекеттің ішіндегі ресми басшарасы басқарып отырған басшылықпен 15 оппозициялық топтың арасындағы өзара сенім шараларында дамыту. Одан бөлек бір көзқарасты қалыптастыру мәселесін ойластыру керек болатын. Сол себепті Сирия тарапы, Иран бар, Түркия және Ресей мемлекет басшыларының ұсынысымен Астанада бүгінгі халықаралық үлкен келісім, үлкен кездесу орын алып жатыр. Бұл өте бір сондай ерекше кездесу. Неге? Себебі біз қазір Орталық Азияның төңірегінде біз ең бірінші рет өз мемлекеттердің ішінде келісе алмай жатқан тараптарды бастарын қосып, ортақ мәмілеге келуге барлық дипломатиялық, саяси және күш-жігерімізді арнап жатырмыз. Нәтиже болады деп ойлайсыз ба өзіңіз? Нәтиже болады деп айту әлі ертерек, себебі біз қазір кездесу барысында қандай мәселе көтеріп жатқанын көріп біліп жатқан жоқпыз. Бірақ та өзара сенім қалыптастырып, бір-бірлерін тыңдауға, бір-бірінің көзқарасын сыйлауға бұл өте жақсы мүмкіндік. Енді сөзіңіз аузыңыздан, бүгін білеміз 15 оппозицияның өкілі қатысып отыр дедік. Олардың әрі қайсысының өзінің көздеген мүддесі, мысалы, ұсынысы бар деген сөз демекші. Енді осы орайда бүгін мысалы Ресейдің, Иранның мүддесіне, оппозиция мүддесіне, жалпы олар әртүрлі мүддені бір арнаға тоғыстырып, бір шешім таба алар ма екен? Сондай сенім барлығы білдіріп жатыр. Елбасы да таңертең өзінің жолдауында Қайрат Абдрахмановтың біздің сыртқы істер министрінің сөзімен жеткізді. Біз мүмкіндік беріп отырмыз. Бір-бірлеріңізді тыңдаңыздар. Себебі бұл текетірістен, бұл соғыстан қарапайым халық зардап шегіп жатыр. Және де қаншама радикалды террористік ұйымдардың әлемдік деңгейге шығуына мүмкіндік беріп жатыр. Сол себепті бірінші кезекте Сирияның саяси элитасының бұған ерік-жігер керек. Я 15 тарап, 15 оппозиция, 15 мүдде. Бірақ дегенмен елдің тыныштығы мен экономикалық қайта гүлдену үшін 15 тараптың өзара келісімі табылуы тиіс деп ойлаймыз. Рахмет, естеріңізге сала кетейін, бізбен сұхбаттасқан халықаралық қатынастар жөніндегі сарапшы Әлкей Марлан болатын. Әзірге енді жиын жабық есік жағдайында жалғасып жатыр. Тың ақпараттар болса, алдағы сағаттарда сіздермен бөлісетін боламын. Жамбыл. Асқарбек, рахмет, тұшымды жауап алдық. Әлі де ақпарат күтеміз.